Ассаламу алейкум. Сіздермен бірге арайлы Астана бағдарламасы. Астана Innovation акционерлік қоғамы өз жұмысын 2011 жылы бастады. Осы уақыт аралығында ол Астана тұрғындарының өмірін оңтайландыратын бірнеше жобаның негізін қалап үлгерді. Бүгінгі хабарымыз сол туралы болмақ. Астана қаласының заманауи талаптарға сай дамып, жаңа технологиялармен жабдықталуы үшін Smart Астана жобасы өз жұмысын бастады. Бұл жобаның іске асуына күш салып жүрген негізгі мекеме Астана Innovations компаниясы. Жалпы Smart деген идеяны түсіндіріп кететін болсақ, ол не? Мына халықаралық деңгейде дамыған әр түрлі мына технологияларды Қазақстанға алып келіп енгізу. Мысалы, мына қазіргі таңда мына Smart технология бойынша көшедегі мына жарықтарды мына үнемдеу жұмсау. Сол мысалы технологияны енгізбекші. Оның өзі ерекше бір жоба, неге десеңіз, енді кішкентай кезімізде бәріміз көрдік қой, көшеде мына шамдар жанып тұрады. Қаншалықты тиімді қолданып отыр? Тиімсіз қолданып отыр, оны ешкім назар аудармайды. Ал әлемде мына электроэнергияны үнемдеу өте бір күрделі сұрақ. Өйткені көп мемлекеттерде электроэнергия қымбат болып саналады. Мысалы Жапонияны алатын болсаңыз, Қытайды алатын болсаңыз, мен Қытайда өзім 8 жыл өмір сүргенмін, ол жақта ол технологиялар дамып кеткен. Құдай қаласа бізде осы Астанаға енгізейін деп отырмық осы жобаны. Smart Астана жобасының қала тіршілігіне енгізбек жаңалығының бірі Epic жобасы, яғни пәтер иелері кооперативтері енді электронды жүйеде қызмет көрсетеді. Астана қаласы әкімінің 18 қаңтарда өткізілген қоғамдық тыңдау барысында берілген тапсырмасына сәйкес Астана қаласы тұрғын үй инспекциясы мекемесі мен Астана Innovation акционерлік қоғамымен бірлесіп, қазіргі таңда E-PIC ақпараттық жүйесін әзірлеуде. E-PIC жобасының мақсаты тұрғын үй тұрмыстық шаруашылығындағы мәселелерді шешу және тұрғын үйлерді күтіп ұстау мәселелері бойынша қоғамдық пікірді қалыптастыру. Дәлірек айтқанда, пәтер иелерімен PIC басқарушы компанияларымен билік органдарын өзара қарым-қатынасын нығайту. Соңғы 2 ай ішінде E-PIC жобасының ең оңтайлы жүйелерін алуан түрлі нұсқалары қарастырылды. Осы уақыт ішінде біз барлық мүдделі тараптармен, оның ішінде әлеуетті жабдықтаушылармен кездестік. 15 компанияның өкілдерімен келіссөздер жүргізілді. E-PIC жобасының басты мақсаты пәтер иелеріне қызмет көрсету жүйесін мүмкіндігінше оңтайландыру. E-PIC жобасының басты мақсаты автоматтандырылған ақпараттық жүйені құру болып табылады. Бұл кімге тиімді болады? Біріншіден, пәтер меншік иелеріне көп пәтерлі тұрғын үйлердің. Екіншіден, жаңағы қызмет көрсететін PIC қауымдарының өзара байланыстары. Осына толығырақ айта кететін болсақ, қазіргі таңда көп мәселе бойынша тұрғындар жұмыстан кеш оралатындықтан жүргізіліп атқан, көрсетіліп атқан қызмет бойынша PIC қызметкерлеріне өздерінің мінездемесін, өткізіліп атқан жұмысқа бағасын бере алмайды. Ол үшін олар жұмыстан сұранып, белгілі бір уақытта барып, жаңағы өтінімін білдіру қажет. Аталмыш жобаның іске асуы арқылы қала тұрғындарының кооперативтермен байланысы күшейеді. Себебі көп қызмет түрлеріне үйдегі компьютер немесе ұялы телефонның көмегімен де тапсырыс беру мүмкіндігі туады. Осы E-PIC жобасын енгізген жағдайда олар электронды жүйеде өзінің ұялы телефонынан кіріп өтінімін қалдыра алады. Ол өтінім PIC қызметкерлері орындалмаған жағдайда ол біздің тарапымызға өтеді. Тұрғын инспекция басқармасы оны бақылап отырады. Екіншіден, олардың ауқымды жағы жақсы толығырақ айтып кетсек, қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңының 52-ші бабына сәйкес әр пәтер меншік иесіне 90 сайын берілетін есеп толықтай әр пәтер иесіне қолма-қол берілу керек немесе электронды түрде. Қазіргі таңда PIC төрағалары бұл сұрақты толықтай қамти алмай жатыр. Өйткені кейбір пәтер иелері үйлерінде болмай қалады.
кейбір пәтерлерде пәтер жалдаушылар тұрады. Сол себептен ЕПИК-ті енгізу олар өздерінің үйлерінде қандай жағдай болып жатқанын, аймамай жиналып жатқан ақшасы қайда жаратылып жатқанын толықтай көре алады. Бұл жоба қала тұрғындарымен қатар кооперативтердің өзіне де тиімді. Себебі бұл жоба кооперативтердің жүйелі жұмыс істеуіне жағдай қалыптастырады. Ол бізде заңда көрсетілгендей, біз қазір тексерулер жүргізіліп жатыр басқармамен. Тексеру жүргізу барысында көптеген ахаулықтар байқалып жатыр ПИК қызметкерлерінің жұмыстарында. Олар бізге толықтай оларға есептерін бергендерін дәлелдей алмайды. Өйткені мысалы қалсақ 400 пәтер болса, 400 пәтердің бәріне олар таратып беру мүмкіндігі болмай жатыр. Оған өздері де шығындалады. Әр пәтерге ол 243 формамен бекітілген ұлттық министр экономиканың приказымен бекітіліп формасы бар отчеттің. Сол форма бойынша тапсыру керек. Егер ЕПИК бізде енгізілген жағдайда ол форманы сол сайтқа қойылып, ол сайттың ішінде әр пәтер иесі, мысалы қалсақ, мынау Сауран 20, Сауран 5, тек қана сол өзінің үйін ғана көре алады. Сонымен қатар қала тұрғындары ғаламтор желісі арқылы кооперативтердің жұмысын бағалап, дауыс беру арқылы ең тиімді кооперативті таңдау құқығына ие болмақ. Олар өз ПИК-інің жұмысын бағалай алады. Қазіргі таңда бұл ЕПИК не үшін жобасы жүргізіліп жатыр? Бағалаған кезде ертең күні белгілі бір қызмет көрсететін ұйымның төмен немесе орташа баға беріп жатқан жұмысына. Шетте тұрған үйлер көреді оның бағасы қандай екенін. Сонымен заңға сәйкес, егер олар пәтер меншік иелер кооперативі болса, заңның 47-ші бабына сәйкес жиналыс өткізіп, сол жақсы қызмет көрсеткен пәтер иелер кооперативіне өтуі мүмкін. Егер ол жерде қызмет көрсетуші ұйым болса, заңның 42-ші бабына сәйкес пәтер меншік ортақ жиналысын өткізіп, иелерін ортақ жиналысын өткізіп, басқа компания таңдап ала алады. Тізім бойынша қандай қызмет көрсетуші компания жақсы жұмыс атқаратынын байқап. Бұл жобаны іске асыру мәселелері Астана Innovations компаниясының күшімен реттеліп жатыр. В данном проекте роль Astana Innovations. Бұл жобада Astana Innovations компаниясы техникалық сарапшы қызметін атқарады. Біз ЕПИК ақпараттық жүйесіне қойылатын техникалық талаптар мен тапсырмаларды белгілейміз. Жылдың басында, яғни 2017 жылдың қаңтар айында Astana Innovations компаниясы қала тұрғындарының арасында сауалнама жүргізді. Қала тұрғындарына ЕПИК жобасын енгізу қаншалықты қажет деп білесіз деген сұрақ қойылды. Сауалнама нәтижесінде тұрғындардың 70%-дан астамы бұл жобаға оң көзқарас танытып, кооперативтердің жаңа деңгейде жұмыс істеуіне дайын екендігін айтты. На внедрение такой системы. Astana Innovations компаниясы атқаратын жұмыстардың бір бағыты елордаға инвестиция тарту саласы. Жалпы жұмыс осы инвестиция саласын жұмыс жүреді бізде. Өздеріңіз білетінде елордамыз енді көп шетелдік болсын, немесе қазақстандық инвесторларға қызық болып қызық болады, неге десеңіз, өйткені елордамыз дамыған, инфраструктура бәрі бар. Жалпы халықаралық деңгейде өзінің аты шыққан қала. Біз жалпы енді әртүрлі бағыттарда жұмыс істейміз. Бірінші инвесторларға қызмет көрсету орталығы, әртүрлі жобалар болса, әкімшіліктің сол жобаларға инвестиция тартады әртүрлі елдерден. Ол жалпы енді Еуропа елдері, Қытай мемлекеті бар. Ол бірінші бағытымыз. Екінші бағытымыз, инвесторлар өз жобасымен келсе, бір терезе жүйесімен жұмыс істейміз. Бізге келеді, қандай құжат керек, қандай ақпарат керек, қандай көмек керек. Біздің жұмыскерлер барлық толығымен сол жаңа ақпаратпен, көмекпен қамтамасыз етеді. Бұл күнде қаламызға тартылған инвестициялардың себебімен астанамыздың жан-жақты кемелденуіне жағдай жасалып отыр. Жалпы жұмыскерлеріміздің бәрі енді шетелде оқыған, әртүрлі мемлекеттерде, Ұлыбританияда, Қытайда оқығандар бар. Сол енді инвесторлармен тіл табысу жағынан ешқандай кедергі жоқ. Одан басқа, мына өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік жекешелік әріптестік несі бар, жүйесі бар. Сол жүйе бойынша да жұмыс істейміз. Әртүрлі жобалар бар. Қазіргі таңда 20-ға жуық жоба бар. Қаланы мысалы көркейту, мына кішкентай жобаларды айтатын болсақ, мына жылы аялдама, автобустық, болмаса мына паркингтер жобалары, балабақша, мектептер салу, сол жобалармен соларға инвестиция тарту, инвесторлар келсе өз жобасымен соларға қызмет көрсету, сондай жобалармен жұмыс істейміз.
Аталмыш компанияның көңіл бөлуімен Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағында тұрақты түрде дамып жатыр. Екіншісі, мына білесіздер, Астана жаңа қала мынау арнайы экономикалық аймақ деп саналады. Ол арнайы экономикалық аймақ мынау сол жағалау, ол мынау жалпы әкімшілік орталық деп айтуға болады. Соған бөлінеді. Екіншісі, мына индустриалдық парк бар, 1-2. Индустриалдық парк туралы айтатын болсақ, ол бірінші индустриалдық парк жалпы 100%-ке толды. Қазіргі таңда 35-ке жуық жоба жүзеге асырылды. 17-ке жуық жоба жүзеге асырылып жатыр. 11 жоба қазіргі таңда дайындық барысында. Жалпы 63 жоба жүзеге асырылып жатыр. Қателеспесем 598 гектар жер көлемі бірінші индустриалдық парк. Қазіргі уақытта компания тартқан инвестициялардың нәтижесінде Астанадағы бірінші индустриялық парк толықтай қамтылды. Ендігі кезекте екінші индустриялық паркты толтыру мәселесі тұр. Жобамыздың екінші басты мақсатымыз ол индустриялық парк, екінші индустриялық паркты жүзеге асыру. Мынау Сингапурдың бір атақты компаниясы бар, Дюронг деген. Сол бізге қазір мына бүкіл халықаралық деңгейде мынау осы индустриялық паркты қалай жүзеге асыруға болады, сол бүкіл құжаттарын, экономикалық жағынан жаңағы дайындықтарын бәрін дайындап көмектесті. Енді Құдай қаласа 2018 жылға қарай жүзеге асырамыз деген өзіміз жобамыз бар. 433 гектар жердің көлемі. Ал енді мына әкімшілік аймақты айтатын болсақ, сол жағалаудың барлығы жүзеге асырылып жатқан жоспарлар, Абу-Даби Плаза болсын, аты шыққан сол жобалардың барлығы осы сол жағалауда жүзеге асырылып жатыр. Сол мысалы Алдар Холдинг деген компания осы салып жатыр осы құрылысты. Сол компанияда біз мысалы біздің қызметкерлер толығымен көмектеседі. Қандай сұрақтар болса да, көмек керек болса да, әкімшілік жағынан көмек керек болса, бізге келіп, өздері келіп сұрақтарын қояды. Біздің жұмыскерлер сол жағынан көмектеседі. Компания алдағы уақытта өз жұмысын сан түрлі бағытта жасамақ ниетте. Ол үшін әлемдегі алдыңғы қатарлы мемлекеттерден тәжірибе алмасу үрдісі де жолға қойылған екен. Одан басқа енді өздеріңіз білесіздер, қазір Астана қаласының әкімі баяғыда инвестиция жөнінде министр болды. Ол кісі енді инвестицияны толығымен сүйегін шағып, майына шейін жеткен адам деп айтуға болады, өйткені толығымен инвестицияны білетін кісі. Сол кісінің енді көзқарасы мүлдем басқа. Ол кісі тек қана мынау индустриалдық парктарға ғана назар аудармай, көптеген осы мына туризмға, сосын құрылыс саласына назар аудару керек деп сондай бір үлкен мақсат қойып жатыр. Мысалы қазіргі таңда бізде әртүрлі жобалар, әртүрлі инвесторлар келіп жатыр. Сербиядан инвесторлар келіп жатыр. Дана Холдинг деген компания 88 гектар жерге 1.5 миллиард доллар құрайтын бір үлкен жобасы бар. Сол жобасын біз жақында осы үкімет басшылығына, президент әкімшілігінің басшылығына көрсеттік, әкімге көрсеттік. Енді Құдай қаласа жақында осы елбасыға көрсетіп, елбасының қолдауы болса, онда соны жүзеге асырамыз. Одан басқа мынау Біріккен Араб әмірлігіне елбасымен бірге бардық, әкіммен бірге. Сол кезде мысалы Калатрава деген компания осы өзінің жобаларын көрсетті. Бұл жобалардың барлығы қала тұрғындарының әлеуметтік жағдайы жақсару үшін жасалып жатқан шаралар. Одан басқа енді әртүрлі жобалар жүзеге асырылып жатыр. Басты мақсатымыз енді елорданы көркейту, халыққа осы ыңғайлы, тұрғындардың ыңғайлы болуы, әртүрлі мына экспоға дайындықтар жүріп жатыр. Экспоның кезінде көптеген іс-шаралар өткізеді. Сол кезде көптеген инвесторлармен жалпы тығыз қарым-қатынас нығайту, олармен жұмыс істеу. Одан басқа сырт елдерге, шетелдерге сапарлар болып тұрады. Мысалы, жаңа айтып кеткенде Біріккен Араб әмірлігіне барып келді. Оның алдында Мәскеуге барып келді, Ресей Федерациясына. Одан басқа Қытайға жоспарымыз бар баратын. Осы жақтан проекттерді дайындап, сол проекттерді инвесторлерге көрсетіп, сол шетелдерден инвестиция тарту. Инвестиция деген енді ол өздеріңіз білесіздер, ол экономикамыздың көтеруіне бір үлкен үлесін қосатын шетелдік қаражат. Инвестиция келсе ол жұмыс орны ашылады. Жұмыс орны ашылса халықтың әлеуметтік жағдайы көтеріледі. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.